Ассаламу алейкум, ардақты ғайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Металлургтер шаһарында кәмелетке толмаған бала қаскөйдің қолынан қаза тапты. Облысымыздың Шахтинск қаласының тұрғындары қоқыс астында қалып барады. Қарағандыда қауын-қарбыздан уланғандар саны күн санап артып барады. Рамазан айының екінші күні металлургтер шаһарында кәмелетке толмаған бала қаскөйдің қолынан қаза тапты. Радуга асханасының маңында болған төбелес не үшін, неде басталғаны белгісіз. Тек Қанат Қабжалеловке бір пышақтың жүзі үш рет тигені анық болды. Убийца Қанат, убийца это Булатов Думан. Жазғы демалысында жолдастармен жиі кездесетін Қанат Қыдырыстан кейін үйіне оралмады. Отбасына суық хабарды емханадағы мамандар жеткізген. Олар жасөреннің өмірін сақтау үшін 3 сағат күрескендерін айтады. Қыршын кеткен баланың өліміне не себеп екенін куәгерлер де айтпай отыр. Ал бастарына қара бұлт төнген отбасы кінәлілерді жазалап, тек әділдікті талап етуде. 2:30-да бізге қоңырау соғып, бәлнесте балаңыз жатыр, уайымдамаңыз, дәрігерлер құтқарып қалады деп шақырды. Таңғы 6-қа шейін бір Алладан үміт үзбей күтіп тұрдық. 6-да дәрігер шығып бізге енді балаңыз жоқ, сабыр қылыңыз деп хабар берді. Қанаттың анасы әлі күнге дейін олынан айрылып қалғанына сенер емес. Оның қаңыраған бос бөлмесінде тек жайдарлы күлкісімен түскен сурет ғана. Үнемі жүзінен күлкі кетпейтін марқұмның өліміне қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Десе де ақ жаулықты ана кінәлі адам жазасыз қалама деп қорқады. Я воспитала своего сына радостного, веселого, доброго. Мен өз ұлымды тәртіпті мейірімді қылып өсірдім. Жаман тәрбие бергенім жоқ. Ұлым ешкімге зорлық-зомбылық көрсетпейді. Үнемі күліп жүретін, жүрегі таза бала еді. Енді оны өлімге қиған адам жазадан құтылып кетпекші деген сөз естідім. Баламды өлтірген адамның заңмен жазаланғанын сұраймын. Бар жоғы 17 жыл өмірінде Қанат жанына көп дос жинап үлгерген, оларға адал болған. Енді оның жолдастары да өздерінің болашағы үшін қылмыскерді заңмен жазалауларын сұрайды. Он был очень хорошим другом, он всегда был человек настроения. Ол өте жақсы адам еді. Үнемі күліп жүретін, көңілді. Жан жағына тек көтеріңкі көңілге сыйлайтын. Ол ешкімді ренжітіп көрген жан емес, жүрегі жұмсақ, адал адам болатын. Қазір оның ата-анасы қиналып отыр. Олардың қайғысын түсінеміз, бірақ қалай жұбатарымызды білмейміз. Қандай жағдайда да адам адамның өмірін ала алмайды. Мен қылмыскердің заңмен жазаланғанын қалаймын. Сол біз Қанат бауырымызды өзі былай кішкентай кезінен танимыз да, бірге өстік, сол бірге жүрдік. Енді сол біз әділ шешімін қабылдайды деп ойлаймыз. Енді Алла Тағала жазасын береді. И барлық сол заңмен болған енді тілейміз. Қанат өте жақсы бала еді марқұм. Достарының алды әрдайым күліп ойнап жүретін. Қолынан келсе көмекті аямайтын бала еді. Біз осы оқиға жайлы шындық пен әділеттікті қалаймыз. Қанатпен мен бірге өстім. Ол менің бауырымда еді. Не істейін, бауырым қазір жоқ, оны өлтіріп тастады. Мен енді тек әділ сот болсын деймін. Қанаттың өмірін қиған адам жазасын тартсын. Ал Теміртау қаласының ішкі істер орган мамандары тергеу амалдарына байланысты қандай да бір мәлімет беруден бас тартып отыр. Десе де ораза айының екінші күні қапыда балаларынан айырылған атана әділдік орнап, кінәлі адам тиісті жазасын алатынын үмітті. Гүлназия Мирханқызы, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздың Шахтинск қаласының тұрғындары қоқыс астында қалып барады. Бұдан өзге мұндағы халық жаңбырлы күндері пайда болатын белшеден сазға батыратын жолдардың зардабын тартуда. Осындай келеңсіз жағдайлар қараша халықта 25 жылдан бері мазасын қашырып келеді. Тұрмыстық қалдықтардың мына көшеден шығарылмағанына 2 апта болыпты. Жәшіктерден асып төгілген қоқыстың қолқа қабаты иісі алыстан мен мұндалайды. Әбден мезі болған жұрт жауапты орындардың барлығына шағымданғанмен әзірге тазалық мәселесі шешілмей тұр. Жүрміз, ешкім кімге айтамыз? Қайта айта береміз, акиматқа да береміз, талай неттік, бұл жоқ ешқандай. Мусор болса мынау толып жатқан, жаздың күндері вообще шыбын, масса дейсіз ба, енді бар ғой, невозможно, есіктің алдына ойнау балаларға.
Шахтинск қаласындағы көшелерде адам түгілі көлікпен қатынаудың өзі қиын. Ең сорақсы жаңбырлы күндерімен көктем мезгілінде мұнда жер лайланып, жолмен қатынау мүмкін болмайды. Жол мәселесімен шайқасқан тұрғындар биліктің назарынан тыс қалдық деп қынжылады. Көлік айттық, ана акем қазір білмеймін, осы жерісі ма, сегісі ма, айырбастаған. Қазір істейміз, оны істейміз деп, сол жоқ, көріңіз не істеп отқан. Ал әкімдіктегілер мәселені шешуге суағарлардың істен шығуы кедергі болып тұрғанын айтады. Шенеуніктер оларды тек бір жылдан кейін ғана жөндейміз дейді. Әуелі суағарларды жөндеу керек, содан барып көшені абаттандырамыз. Себебі қазір жолдарды жөндесек, су құбырларын ауыстырғанда ол жер қайтадан бұзылады. Ал қоқысты біз үнемі шығарамыз. Тұрғындардың өздерінде тазалық сақтау керек. Осылайша әкімдіктегілер мәселені шешуге әзірге кірісе алмайды. Үйткен атқамінерлер жұмысты тек ережеге сай ғана жасаймыз дейді. Сондықтан жақын арада көшедегі қоқыс тазармайды, жолдар да жөнделмейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаққан Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда қауын қарбыздан уланғандардың саны күн санап артып барады. Облыстық жұқпалы аурулар емханасына тек айдың басынан бері 15-ке жуық науқас түсіпті. Ақжелеңділердің көмегіне жүгінетіндердің басым бөлігі өткір ішек инфекциясынан зардап шеккендер. Ең сорақысы қарбыз жеп уланғандардың арасында бүлдіршіндер де бар көрінеді. Әзірге олардың саны екеу болып отыр. Дәрігерлердің сөздерінше тұрғындардың жаппай ауруына қауын мен қарбыздың құрамындағы нитраттың шамадан тыс болған себеп. Әсіресе шілденің шіліңгір ыстығында қауын мен қарбыз жегендер өткір ішек инфекциясына шалдығады екен. Сондықтан мамандар аталған өнімді тек тамыз айында қарбызға күн сайын зертханалық тексеру жүргізілетін арнайы дүкендерде сатып алуға кеңес береді. Қарбыздан уланғандар бізге жыл сайын маусым шілде айларында түседі. Ол кездерде қарбыздар әлі піспейді. Сонымен бірге олар көбіне санитарлық нормаларға сай келмейтін жерлерде сатылады. Сондықтан қарбызды ең бірінші жуып алып жеген дұрыс. Тіпті сабынмен де жууға болады. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды облысты қаржы полициясы департаменті қызметкерлері Жезқазған қаласындағы салық басқармасы бөлімінің бас маманына қатысты алаяқтық фактісімен қылмыстық іс қозғады. Жедел іздестіру шараларында мемлекеттік қызметкер 2010 жылдан 2012 жыл аралығында салық басқарма қызметкерлерінен 330 мың теңге көлемде қаржы және соғым түрінде жылқы алғаны мәлім болды. 18 маусымда департамент қызметкерлері аталған тұлғаларды 50 мың теңге көлеміндегі ақша қаражатын қайтарып жатқан жерінде ұстады. Осы күні оған қатысты алаяқтық және пара алу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. 19 маусымда кепіл түріндегі алдын алу шарасы қолданылды. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков еліміздегі Тау-кен металлургия саласының ірі өндіріс ошағы ArcelorMittal Теміртау компаниясында болып қайтты. Айта кетерлігі нөмір 3-ші домна пеші жақында ғана күрделі жөндеуден өткен. Аймақ басшысы домна пешінің жұмыс қарқынын бақылап, жұмыскерлермен кездесті.
Теміртау қаласындағы металлургиялық комбинатта қайта құрастырудан өткен номер 2-ші домна пеші мен номер 3-ші шаршы пішінді әзірлемелерді үздіксіз құю машинасының жұмысы қарқынды жүруде. Қазіргі уақытта ArcelorMittal метал комбинатында ірі инвестициялық жобаларды іске асыру жұмыстары түрлі деңгейде атқарылуда. Өткен жылғы жүргізілген қайта жаңғырту жұмыстарынан кейін номер 2-ші домна пешінің қуаттылығы артып, жылына 1,3 миллион тонна шойын өндірілген. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков металлургтермен сұхбаттасып, кәсіпорынның жай-күйімен танысты. Домна пеші ArcelorMittal Теміртау компаниясының ең ірі және ең қымбат инвестициялық жобаларының бірі болып табылады. Қазақстанның үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасына енгізілген. Оның қайта жаңғырту жұмыстарына 109 миллион ақш доллары жұмсалды. Домна пеші үздіксіз 10 жыл бойы жұмыс істей алады. 500-дей адамды жұмыспен қамтып отырған болат балқытатын пешінің биіктігі 100 метрге дейін жетіп, ал пайдалы көлемі 500 куб метрден асқан. Оның үстіне бір тәулік ішінде 6000 тонна шойын қорыталады. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы құрамында 4 домна пеш болса, олардың барлығы дерлік тәртіпке сай қызмет жасауда. Данный проект осуществляется в рамках Бұл нысандарда біз ең озық технологияларды қолдандық. Нөмір 2-ші домна пеші экологиялық өнім өндірушілік сенімділігі жағынан алдыңғы деңгейде. Ал нөмір 3-ші әзірлемелерді үздіксіз құю машинасын іске қосуда өндірілетін өнім түрлерін көбейтіп, Қазақстан ПМД мен көршілес мемлекеттер нарығына әзірлемелер дайындап, спорттық прокатты жеткізуге мүмкіндік береді. Кәсіпорын өзін көмірмен, темір рудасымен қамтамасыз ете алатын интеграцияланған тау-кен металлургиялық кешен. Кәсіпорынның энергетикалық базасы да бар. Мемлекеттік үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасының бір бөлігі болып табылатын металлургия өндірісін жаңғыртудағы маңызды істерді атқарған ArcelorMittal компаниясы басшылығымен жұмысшылар қыс мезгілінде жұмыс істеуге сақадай сай отыр. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Артек терезелері максималды жайлылық пен ұқыптылықтың керемет үйлесімі. Мінсіз неміс сапасы. Қол жетімді бағамен. Артек терезелері ұзақ жылдарға сіздің тыныштығыңыз. Артек терезелері өмір үшін жасалған терезелер. Қарағанды облыстық Нұр Отан партиясы филиалының кеңсесінде Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін бітіруші түлектердің салтанатты кеші болып өтті. Онда дизайнер және архитектор құрылысшы мамандықтары бойынша білім алған студенттерге дипломдар тапсырылды. Перечислять фамилии по группам не буду, потому что очень много времени занимает. По списку 124 человек. Ертеңгі арманға қол созып, романтикалық сезімге бөленген студенттер облыстық Нұр Отан партиясы филиалының кеңсесіне жиналды. 4 жыл бойы көз майын тауысып, алтын уақытын білімге сарпаған жастардың ғұмырының айтулы сәттерінің бірі студенттік өмірімен қоштасу кеші. Болашақта мамандар еліміздің сәулеті мен дәулетті арттырып, қаламыздың көркеюіне атсалыспақ. Бүгін бізде негізі ерекше күн енді. Бүгін диплом беріп жатыр бізге. Осы дипломмен ары қарай біз енді жұмыстағы орналасамыз, әрқайсымыз әр мамандықпен өзін бітірген бүгінгі кеш енді ерекше деп сенеміз енді өзі әрқайсына естелікте қалатындай күн болар деп ойлаймын. Болашақ сәулетші құрылысшылардың арманы қаламызда спортшыларға жаңа стадион, концерттік кешен, балаларға арналған мәдениет сарайын салу. Білімгерлердің тапсырған дипломдық жұмыстарының үздіктері Ыстықкөлде өтетін күздегі фестивальге жіберілмек. Студенттердің ғылыми еңбектерінде қаламызды абаттандыру жобалары қарастырылған. Менің немерем Даяна Калиева бүгін диплом алайын деп жатыр. Өмір жасы ұзақ болсын, дендері сау болсын, бүкіл жастарға тілейтінім жақсы жұмыс тапсын, болашақта жақсы азамат болсын. Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті талай инженерлерді тәрбиелеген білім ордасы. Университет қабырғасынан 1953 жылдан бері жоғары деңгейдегі техникалық кадрлар түлеп ұшқан. Соңғы 12 жылда 250 сәулетші университетті бітіріп шыққан. Шәкірттердің жоғары жетістіктерге жетуі ұстаз үшін зор мақтаныш дейді педагогтар қауымы. Жаңабек Наров, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Әбдірахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылық Шахтер футбол командасы биылғы маусымдағы Еуропаға жорығын сәтті бастады. Жауапты кездесуде өз алаңдарында Арменияның Ширак командасын қабылдаған кеншілер қонақтардың қақпасына жауапсыз 4 гол соғып, ресеппен жеңіске жетті. Тартыспен қызыққа толы болған 90 минут жайында толығырақ Алмас Мұсабековтің материалында. Кездесу бастала салысымен ширақтықтар ширақ қимылдап ойын тізгінін өз қолдарына алуға ұмтылды. Себебі өз алаңдарында Шахтердан 2-1 есебімен жеңілген армениялық командаға жауапты ойында кем дегенде 2 доп айырмасымен жеңіске жету керек еді. Мұны жақсы түсінген қонақтардың Кот-дивуарлық легионері Дебле Серж қаптал арқылы шабуыл жасап, Мокин қақпасын торолдауға кірісті. Дегенмен 8-ші нөмірлі шабуылшының белсенділігінен нәтиже шықпады. Қарсыластарын алғашқы минуттарда қарқынына шыдас берген Кумков шәкірттері енді өздері қос қаптал арқылы қорғаушыларды жиі мазалап шабуылдауға көшті. Сондай бір сәтте Ұлан Қонысбаев екі қорғаушыны алдап өтіп, Андрей Финонченкоға пас асырды. Команда капитанының бағыттаған соққысын қақпашы қайтарғанымен кері серпілгенде қорғаушы Эдвард Кпдоның аяғына тиіп қақпа торына кірді. Арада 15 минут өткен соң есеп еселене түсті. Бұл жолы Тапчагиштің 10 қапталдан әуелете асырған добына Ұлан Қонысбаев бірінші жетіп, қарсыластарын қапы қалдырды. Ойынның алғашқы бөлігінің соңында кеншілер есепті 3-0-ге жеткізді. Бұрыштама белгісінен көтерілген допты кәдеге жаратқан Никола Покривач кезекті голдың авторы атанды. Кездесудің екінші бөлігінде тағы да сол Михрет Тапчагиш сол қапталмен алға ұмтылып, бұл жолы допты Финонченкоға жеткізді. Қақпаға қарата жойтын соққы жасаған Андрей Ермаковтың қақпасына 4-ші голды соғып, қарсыластардың келесі айналымға өту жоспарын тасталқан етті. Екі ойын қорытындысы бойынша ширақты 6-1 есебімен ойсырата ұтқан кеншілер Еуропа лигасының екінші кезеңіне берілетін жолдаманы қанжығаға байлады. Конечно, мы ждали, что суппаник. Қарсыластарымыздың ашық ойын көрсететіндігін сезіп білдік. Сондықтан да жылдам қарымта шабуылға иек арттық. Бұл өз нәтижесін берді. Жанкүйерлерге алғысымды білдіргім келеді. Келесі жауапты кездесулерде де үлкен қолдау болады деп сенемін. Алғашқы кездесу нәтижесі біздің пайдамызға болмағандықтан бүгінгі кездесуде екі шабуылдаушымен ойнағанды жөн санадық. Шахтердің стандартты жағдайларда мықты екендігі анық. Бүгінгі ойында қарымта шабуылды да жақсы ұйымдастыра білді. Кеншілерге келесі айналымда сәттілік тілеймін. Ал өз кезегінде Шахтердің бас бапкері Виктор Кумыков болса, сау басына тілеп алған сары қағазына байланысты Семчевичтің келесі ойынға қатысар-қатыспасы белгісіз екендігін жеткізді. Бұдан бөлек бас бапкер ойын басталмас бұрын стадионның жанкүйерлерге толатындығына үміттенгендігін де жасырмады. Бұл үміті толғақталмаған бапкер алдағы маңызды ойындарда көпшіліктің қолдауы командаға аса қажет екендігін тілге тиек етті. Честно говоря, мы ожидали, что полный стадион, как обычно. Шыны керек, еуропалық командаға қарсы ойнағанда стадион жанкүйерлерге толы болатын шығар деп үміттендік. Кездесу барысында біз үшін 12-ші ойыншының қолдауы өте маңызды. 3 күннен соң өз алаңымызда қайратты қабылдаймыз. Футболға келіп сүйікті командамызға қолдау көрсетіңіздер. Кәрі құрлық лигасындағы қарағандылық ұжымның келесі қарсыласы литвалық Атлантас футбол командасы. Қос команда арасындағы алғашқы ойын 17-ші шілдеде Литвада, қарымта ойын 24-ші шілдеде өз жерімізде өтетін болады. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Гауһар Абдырахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті қарағандылықтар, сіздерді 2014 жылы 12 шілдеде өтетін Жасыл Керуен шағын жәрмеңкесіне шақырамыз. Жәрмеңкеде қала аумағының ғасыр коммуналды базарының, юбилей дүкенінің, Гринмарт супермаркетінің, Пришахтинскідегі орталық сауда үйінің алдында жергілікті тауар өндірушілер мен өндірушілердің ет, сүт және оңтүстік өңірдің өсімдік өнімдері көкөністері ұсынылады. Тауар орташа базар бағасынан 15-20% төмен сатылады. Арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағайын.